Қазақ тілінің дамуына өлшеусіз үлес қосқан атақты академик ғалым, еліміздің еңбек сіңірген қайраткері Рәбиға Сыздықова 95 жасқа толды. Осыған орай Алматыда Қазақ сөзінің құдіреті атты халықаралық конференция өтті. Жиында бар ғұмырын тіл біліміне арнаған тұлғаға айрықша құрмет көрсетілді. Өйткені академиктің тіл танымдық еңбектері бүгінде осы саланың негізгі қайнар көзіне айналған. Конференцияда латын графикасына негізделген жаңа ұлттық әліпби мәселесі де жан-жақты талқыланды. Себебі Рәбиға Сыздықованың ғылыми жұмысы жаңа реформаның теориялық әдістемелік өзегі іспетті, дейді зерттеушілер. Қазір біз тілдік реформа жасап жатырмыз, әліпбиді ауыстырамыз деп жатты. Осының емленнің, орфографияның негіздерін егжей-тегжейлі зерттеп, бізге классикалық еңбектерді берген. Әдеби тіліміздің теориясын, ақын жыраулардың тілі, қай саланы алсақ та Рекеңнің үлесі өте мол.